Şetelde tıratın kandastar şaharda ula tarikat ula Taraz kılasındağı eskirkis kesene sında tarihi jadgerlermen tanısuda. Kandastar öngörge erteng bolatın Halkaralık Öner Festivaline bağ sınau üçün jıyıldı. Ертең тұрғындар назарына ұсынылатын өнер кешінде 8 елден келген өнерпаздар қатысады. Бірі көмеймен жыр төгілген әнші, термешілер болса, енді бірі он саусағынан өнер тамған шеберлер. Ал қара сөзді тіркес еткен ақындар да өнер бәйгесінде бақ сынайды. Олар бұл байқауға арнайы онлайн іріктеуден өтіп келген. Мен Қырғызстаннан Бішкек қаласынан келдім. Өзім негізі атам қырғыз, мама жағымдан ғой қазақтың қана. Өте керемет күрдемін, өткені мен Алматыда оқығанмын өзім. Таразға да Алтынбек Қоразбаевтың конкурсына 2018 жылы келгем. Онда бұл жер жаңа-жаңа табылып, жаңа-жаңа реконструкциядан өтіп атқан кезде еді. Қуаныштамын, қайта келіп отырғаныма. Қандастарды бір күн ерте жинаған ұйымдастырушылар көне шаһардың тарихымен таныстырмақ ниетті. Осы орайда қалада орналасқан ерте кездегі монша орындарымен, тарихи кесене, ескерткіштермен таныстырды. Олардың шешілесімен тарихи жайлы кеңнен баяндады. Айта кетейік, қандастар елге мұндай іссапармен осымен 5-ші рет келуде. Дәстүрлі түрде өтетін бұл жиынның да өзіндік мәні мен мақсаты бар. Этникалық қазақтар тұрғысынан келетін болсақ, олардың ұлттық бірегейлігін сақтау, яғни олардың ана тілін, өзінің мәдениетін, дәстүрін, ұлттық құндылықтарын, сол қазақи болмысын жоғалтпау, қатысушылар шын мәнісінде өз саласында майталман үміткерлер. Әрбір номинацияның өзінің сайыстары болады, оны ертең басталады. Сондай-ақ шетелде тұратын қандастар аймақ басшысымен де кездесті. Жиын барысында шетелден келген азаматтар елге, жерге деген ыстық ықыласын айтып, ұйымдастырушыларға алғысын білдірсе, облыс әкімі келген өнерпаздарға Әулиеата өңірінің тарихы таңбалаған кітап сыйға тартты. Биылғы жылдың өзінде өңірге қоныс аударған 350 отбасының 474 адамға қандас мәртебесі берілді. Бүгінде сырттағы ағайын бауырлар мен мәдени рухани байланыстарды жандандыру түрлі жолдар қалыптастыруда. Оның дәлелі бүгін мынау өзіміздің Тараз қаласында өткелі тұрған қасиетті Қазақ елі фестивалі. Біз үшін осы шараның маңызы ерекше. Осы орайда айта кетсе, ертең болатын өнер фестиваліне 35 қатысушы өнер көрсетсе, өңір өнерпаздары да өз шығармашылығынан көпшілік назарына ұсынатын болады. Дәурен Доғдырбай, Ардақ Сапибулла, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.